Армысыз ардақта ғайын, өкімет үйінен аймақтармен байланысқа шыға алмаған премьерді ұятқа қалдырған кім? Қайда Ақтөбе облысы? Асхат Берлешұлы, естілмейді. Біздің интернет Токионы басып озды деген Мусиннің сөзімен жаңа министр келсе ме? Мен Токионың жылдамдығын өлшеген емеспін. Қазақ тілінде қойылған сұраққа орысша көсіле жөнелетін қай министр? Енді мынау байланысты, я так понимаю, что... Мен қазақша сұрақ қойдым. Халық қандай мәселеге жиі шағымданып жүр? Биылғы жылғы 5 айда мұндай шағымдар саны 11 мыңға жуықтады. Көптің көкейінде жүрген көп сұраққа тұшымды жауап алдағы 10 минутта. Ендеше біз бастаймыз. Назарларыңызда сөзбе-сөз бағдарламасы. Алдарыңызда мен Қайырбек Баймырза. Осы аптада жаңа министр Жаслан Мәдиевтің премьерасы өтті. Цифрлық даму ведомствосының басшысы үкіметте алғаш рет сөз сөйледі. Ол баяндамасын ә дегеннен жетістіктерден бастады. Айтуына қарағанда, биыл интернеттің сапасы бойынша әлемдік рейтингте жағдайымыз жақсарған. Сөйтсе, Қазақстан алғашқы 5 айда бірден 8 сатыға көтеріліпті. Тіпті Жапония, Израиль, Түркия бізден кейін тұр екен. Халықаралық деректер бойынша Қазақстанда интернетті пайдаланатын халықтың үлесі дамыған елдер деңгейінде. Қазақстанда 2023 жылға қарағанда трафиктің өсуі 61,5%, ал абоненттер саны 12,9% өсті. Спид-тест Укланың 2024 жылғы сәуірдегі деректеріне сәйкес Қазақстан 43,6 мегабит секундқа орташа интернет жылдамдығымен 66 орында. Осылай Бағдат Мусиннің орнына келген шенеунік айтып ауыз жиғанша үкімет үйінің өзінде интернет ұстамай қалды. Байланыстың сапасы туралы әңгіме қозғап жатқан отырыста Ақтөбемен байланыс үзіліп масқара болдық. Премьер облыс әкімімен тілдесе алмай оны 39 секундтай естімей әбден әлекке түсті. Асхат Берлешұлы. Қайда Ақтөбе облысы? Асхат Берлешұлы. Естілмейді. Байланыстың сапасы туралы әңгіме қозғап жатырмыз, өзімізде байланыс жоқ. Айта беріңіз. Құрметті Олжас Абайұлы, құрметті әріптестер, кешірім сұраймыз. Осыдан кейін үкімет басшысының өзі де ғаламтор сапасына жиі шағымданатын жұрттың және қайын түсінген тәрізді. Олжас Абайұлы, аталған мәселе бойынша халықтан күнде сөз естіп жүрміз деп қапалы. Тек осы жылдың 5 айының өзінде 11 мың тұрғыннан арыз шағым түсіпті. Жұртшылық бұл мәселеге үнемі шағымданып келеді. Тек өткен жылдың өзінде байланыс сапасына шамамен 21 мың шағым келіп түсті. Биылғы жылғы 5 айда мұндай шағымдар саны 11 мыңға жуықтады. Мәселе тек Шалғай елді мекендерде интернеттің нашар болуында ғана емес, қалаларда да мобильді байланыс пен интернет сигналының көңілден шықпауы байқалады. Су жаңа министр сапаға байланысты кінәраттың барын мойындап отыр. Соны жою мақсатында арнайы онлайн сервистің қосылғанын да айтып қалды. Енді тұрғындар цифрлық картаның көмегімен қала мен ауылдағы байланыс сапасын бақылап, оларға өз бағасында бере алады. Цифрлық карта қалалар мен ауылдардағы байланыс сапасының проблемалары бойынша қоғамдық мониторинг пен бақылау құралы болып табылады. Әрбір азамат елді мекендердегі байланыс сапасының барлық проблемаларын және оларды жою жоспарларын көре алады, сондай-ақ кез келген орын бойынша байланыс сапасына баға бере алады. Бүгін осы цифрлық картаның техникалық іске қосылғанын хабарлағым келеді. Сілтеме министрліктің сайтында орналастырылған. Жаслан Мәдиевтің баяндамасы амбицияға толы. Жоспары да жойқын. Сөзіне сенсек, 2025 жылдың соңына дейін тұтас ел 5G аймағында болады. Ол енді болашақтың еншісінде уақыт көрсете жатар. Ал жалпы интернеттің айналасындағы проблеманы шешіп, сапасын арттыруға Олжас Бектенов цифрлық даму министрлігіне 3 ай уақыт берді. Цифрлық даму министрлігі өңірлердің әкімдіктерімен бірлесіп бастапқы кезеңде 3 ай мерзім ішінде облыс орталықтары бойынша ақтаңдақтарды анықтау бойынша талдау
жүргізіп, мобильді байланыс қызметтерінің сапасын арттыру бойынша нақты іс-қимыл жоспарын әзірлеу қажет. Содан кейін осы жұмысты барлық елді мекендерде жүргізу керек болады. Бұл жұмысты азаматтардан түсетін өтініштерді міндетті түрде ескеру қажет. Осы сейсенбі күнгі жұмысы Мәдиев мырзаға ауырлау болған сияқты. Премьерасынан бөлек, премьердің аймақтармен байланысқа шыға алмай қалуымен бірге, Бектеновтен сын естіп, оны түзеуге үш ай уақыт алған Жасұлан Хасенұлына журналистер де сұрақтарын қарша боратты. Интернеттің сапасына келгенде бұрынғы министр Мусин құсап, әйтеуір Токиодан асып түстік деген жоқ. Мен Токионың жылдамдығын өлшеген емеспін. Маған ең маңыздысы біздің осы Қазақстанда интернет жақсы болуына мен сол үшін жұмыс істеймін. Көңіліңіз тола ма жалпы интернеттің жылдамдығына? Тек қана сапасыз жерлер емес қой. Сапасы төмен болған жерлер бар. Оны енді отрицать не можем. Поэтому будем работать. Но действительно же так, у нас есть белые пятна, я это не скрываю. Осылайша министр Мәдиевтің қазақ тілінде қойылған сауалға тек бір-екі ауыз сөз қазақша жауап беріп, әр қарай ойын орысша жалғастыра беретін әдеті бар ма деп қаласың. Олай пайымдауға тағы бір жайтты түрткі боп тұр. Қазақстандықтарға жасалып жатқан шетелі кибер шабуылдар жайлы да сұрақ қойылғанды шенеунік бейдеді. Сондай жағдайлар бар, бірақ біздің мемлекеттік органдар мен және компаниялар нақты жұмыстар жүргізілуде. У нас техникалық терминдер болушы мен орысша жауап берейін. У нас сегодня на самом деле есть такие случаи по кибератакам, интернет-мошенничествам, но я думаю, что в стране создана достаточно необходимая инфраструктура. Хош, термин ғой дерсіз, рұқсатын алды ғой дерсіз келістік, бірақ тілшілерге Жасұлан Мәдиевтің бұл қылығы оңай қоймады. Ана тілімізде қойылған кезекті сұраққа орысша көсіле сөйлей жөнелгені сол еді, репортер оған қазақша сұрақ қойылғанын еске салды. Бір айға тариф сатып аласыз 5000-6000 теңгеге, бірақ ол бір айға жетпейді, 20-25 күнде таусылып қалады. Неліктен? Енді мынау байланысты, я так понимаю, что... Мен қазақша сұрақ қойдым. Жазбаша түрде сізге жауап беремін. Екінші сұрақ. Бірақ оның қазақшасының өзінде түсіну кейде қиынға соқты. Ел алдына көптен бері шықпаған соң, қобалжыды ма белгісіз, әйтеуір министр мырза ойын ана тілінде жеткізе алмай қатты қиналды. Сұрақты 3-4 рет қайта нақтылаған журналист министрдің сөзін сол күйі ұғына алмай, түбінде орысша жауап беруін сұрады. Пилоттық жоба ол дрондың операторларын және IT маманын подготовка ретінде сарапшыларды дайындайды. Осы сұраққа орысша жауап беріңізші. Я же вам говорю, это в пилотном режиме подготовка операторов дронов и айтишников. В сентябре эта программа начинается, будет длиться 42 дня. Премьер Бектеновтың жүктеген тапсырмаларымен бірге цифрландыруға жауапты шенеунікке қосымша шаруалар да қосылды. Оған апару туралы архивті көтеру керек секілді. Экс-министр Мусиннің өзі мақтауын асырған жарнамасында жасаған бұл қосымша жайлы Мәдиев мүлде білмейтін болып шықты. Скажите, пожалуйста, почему апару не конкурентоспособен, который хорошо анонсировался самим министром Мусиным? Я не в курсе насчет АПАРУ. И... То есть вы сами не слышали про АПАРУ? Я про АПАРУ не слышал. Ну, в смысле... Приятное удивление, скажу вам. Спасибо. Жасұлан Хасенұлы сондай-ақ көше атауы ілінген тақтайшалардағы QR-кодтарды тексеруге шықпақ. Өйткені бұл цифрлық белгілер жұмыс істей ме, жоқ па, одан да бейхабар. На многих домах в Астане и в целом по Казахстану, там, где вот табличка с адресом, до сих пор остались QR-коды. Скажите, пожалуйста, это вообще что? Ну, то есть зачем, когда это было сделано, почему не работает и сколько стоило? Я лично проверю работоспособность этих QR-кодов, которые висят на здании. Давайте мы какое-то решение тогда. Ну, вы не знаете сейчас.
Я не проверял эти QR-ку. Ал буған сіз не дейсіз? Ресми парақшамызға кіріп, осы видеоның астына комментарий қалдырыңыздар. Бірге талқылаймыз. Хабарымыздың кезекті шығарылымын аса лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінге осы. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.